Сұрапыл соғыс жылдары отанды қорғаған, тылда жүріп бар еңбегін майданға арнаған қариялардың барлығы да мадаққа лайық. Бұл батырлар жастық шағын соғысқа есейген кезеңін елді көркейтуге арнап, қартайған шағында ғана тәуелсіз байтақ елімізде бейнеттің зейнетін көріп отыр. Женістің 70 жылдығына орай қаламыздағы нөмірі 75-ші мектеп гимназия оқушылары да ардагерлерге мерекелік көңіл күй сыйлады. Айша Байкөбекова тылардагері, бас қосқандарына бір жыл болмай жатып, жар Жұмабай бес ағасымен бірге соғысқа аттанады. Айша апа күндіз колхозға еңбек етіп, түнімен ауыл әйелдерімен бірге майданға арнап, шұлық қолғап тиеді. Майданға аттанған алты ағайындыдан Жұмабай ғана Жапон соғысына дейін қатысып, туған жерге аман оралады. Елдің жағдайы қиын болды. Ашаршылық болды, бәрі соғысқа кетті. Құдайдан тіледік. Соғыс басылсын деп, тілегімізді беріп, жердік. Думанды жиында балалар ардагерлердің көңілін аулауға тырысып бақты. Жыр шумақтары төгіліп, жақсы тілектер қарияларға арналды. Біз бұл кешті біз үшін жанын қиған ата-бабаларымызға арнадық. Қалалық білім бөлімінің басқармасын тапсыруымен біз мектепке атты үрдісін қабылдап, алауды қабылдап алдық. Және де біз осы алауға соғыс ардагерлерін, тыл ардагерлерді, сонымен қатар ата-аналарды шақыртып, үлкен кеш жасап жатырмыз. Мерекелік шараға 100-ге жуық оқушы қатысты. Балалардың қосыла шырқаған әндері ардагерлердің көңілін марқайтты. Үлкенге құрмет, кішіге ізет көрсетілді. Әйгерім Дәулетбекқызы, Кенжехан Дүйсенбі, Талғат Елеубеков, Олжас Байтуов, оңтүстік ақпарат.